Бүгін G20 сыртқы ведомство басшылары Үндістан астанасында бас қосып, Украина мен Ресей қақтығысын талқыға салады. Жиын қарсаңында Мәскеу осы алаңды пайдаланып, әлемдегі саяси және экономикалық дағдарысқа кімнің жауапты екендігін ашық айтамыз деп мәлімдеме жасады. Ал Германия кездесуде ресейлік пропагандаға қарсы шығатынын хабарлады. Нью-Делидегі жиынға барлығы 40 мемлекеттің делегациясы қатысады. Басты қонақта Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавров, ақш мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен және Қытайдың сыртқы істер министрі Цинга. Америка өкілі жиында Қытайдың нақты позициясын анықтауға ден қоймақ. Қытай бір мезетте екі орындықта отыра алмайды. Бір жиында бейбіт келісімге шақырып, келесіде Ресей тұтатқан отты өршітіп, тамызық салып отыр. Сондықтан Пекин біздің ескертулерімізді қабылдап, Мәскеудің әскери қимылын қолдаудан бас тартады деп үміттенеміз.